Сәлем, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі көрермен. Төл арнаның тікелей эфирінде Күншуақ бағдарламасы, эфир тізгінінде Күншуақ Жәми. Жаңа күн жақсылығымен келсін, жаңға жылу сыйлар, жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын. Қымбатты көрермен, бүгін 21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні. Қай елдің мәдениеті жақсы дамыса, сол елдің еңсесі де биік, рухы да жоғары болары анық. Күншуақтың бүгінгі шығарылымында мәдениет саласының қызметкерлерімен, өлкедегі өнердің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосып жүрген жандармен сұхбат құратын боламыз. Студия меймандарымен таныс болыңыздар. Айза Шуканова, Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығының әдіскері, сондай-ақ Анжела Шамелова, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның менеджері, Мейірбек Бейсенғалиев, Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығының мәдени ұйымдастырушысы, және де Әскербек Джонұлы, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның ақпарат бөлімінің меңгерушісі, сондай-ақ менің жанымда Динара Сүйенғалиева, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның әдіскері, сонымен қатар Наргиза Сүлейменова, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның режиссері және де әнші. Хош келдіңіздер. Өздеріңізді Күншуақтың төрінен көргенімізге шынайы қуаныштымыз. Алтын уақыттарыңызды арнап, бағалы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдымен осы бір кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Осы бір мереке күні мәдениет қызметкерлерінің мерейі асқақтайтын күн ғой. Осы мерекенің маңызы мен мәніне тоқтала өтсеңіздер. Айза Едіге қыз. Енді бүгін мәдениет және өнер қызметкерлері үшін үлкен мереке, кәсіби мерекелері. Бұл енді осы күнде мәдениет қызметкерлерінің қалай дейді, еңбектерінің жаңа көрінетін, бағаланатын күні. Енді барша мәдениет қызметкерлерін осы мерейлі күнмен құттықтаймын. Тек еңбектеріне шығармашылық табыстар тілейміз. Еліміздің, өңіріміздің мәдениетінің өркендеуіне тек үлес қоса берсін. Алдағы уақытта шығармашылық табыстар тілеймін. Анжела ханым, өзіңіз де мерекенің мәніне тоқтала өтсеңіз. Мен де бүгін сол төл мерекемен құттықтаймын. Барлық әріптестерімізді, еңбектері елене берсін, солай шығармашылық жетістіктерге жете берсін деген тілек. Микрофонда қолыңызға алсаңыз. Өнер жолы енді бәрін өнер қауымды, бәрін шын жүректен құттықтап жатырмын. Биіктерден көріне берсін, шығармашылық жетістіктерге жете берсін деп кет. Жақсы, керемет, рахмет. Жалпы өлкедегі өнер мен мәдениеттің дамуында сіздердің қызметтеріңіз маңызды, еңбектеріңіз ерен. Осы салаға қалай келдіңіздер, дәл осы мәдениет саласын таңдауға не себеп болды? Өздеріңіз жайында көрерменге ақпарат айтсаңыздар, жақынырақ таныс болсақ. Иә, есімім Анжела Спандияр қызы. 2002-ден бастап сол мәдениет саласында қазақ Қадиша Бөкеева драма театрында администратор болып жасадым. Бір 8 жылдай. Содан жастар шығармашылығына бардым. Бұл 2-3 жылдай жасадым тоже. Менеджерлік қызметкер атқарып, одан Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияда бір 13 жылдай, бір 22 жылдай жұмыс атқарып жатырмын. Общий айтқанда. Енді өнерге келген себебім өзім өнерді құрметтеймін, жақсы көремін. Бала кезімнен өнерге өте жақын болдым. Ата-анамыз сондай тоже табиғи дауыстары болған, консерватория бітіріп, былай оқымай қалғанмен Буки ордада, оркестрда первый солист болған мамам кезінде. Әкем тоже домбыра, мандарин тартқан, өлең айтқан. Сол қазіргі таңда сіңілім Қорлан Шамелова, Аспандияр қызы, актриса болып жасайды 25 жылдай. Сол мәдени Қадиша Бөкеева атындағы драма театрда. Өзім сонда бірінші кассир болып жасадым. Құшырғали Төлеуішев ағай жұмысқа алды. Өнерді постоянный дейді ғой, орысша айтқанда, қазақша айтқанда көрермен болып постоянно қарап, көріп, тамашалап жүрдік.
тұрақты түрде үздіксіз өнерге деген қолдауыңыз, талпынысыңыз болды ғой. Талпынысым, иә, қолдауым өте орасан зор болды. Бала кезден өте өнерді жақсы көрдім, сол үшін ойлаймын, енді өзім өнерде жүргенде осы биікке қолым жетпесе де актрисалықты армандадым ғой енді. Сіңілім қазіргі таңда жақсы актриса деп енді халық бағалайды. Каждый артистердің ойнағаны ішінен бәрін іштей шкуралар түсініп отырасың, бағалаймын ішімнен. Ұнайды өзім сол жаққа. Маған театр бөлек болды. Енді қазіргі таңда Ғарифолла Құрмағалиев әншілермен жұмыс жасап жатырмын. Сол ойлаймын, осы өнерді құрметтегеннен, сол өнерді жақсы көргесін, осы салада жүрім деп. Әйтпесе менеджер болып, халық жинау деген өте, көрермен жинау өте қиын қазіргі таңда. Дұрыс айтасыз. Халықтың көңілінен шығу керек, жақсы репертуарлар көп болу керек. Сол жүрекпен айтылу керек бәрі. Шынайы болу керек, өнер деген шынайылықты талап ететін нәрсе, үлкен биік ұғым. Өнерді бағалаймын, қастерлеймін, сол үшін өнерде жүрмін, солай менеджерлық қызмет атқарып, әртістерді насихаттап, сол өнерге келген адам қор болмайды, бақытты болады, ғұмырлы болады деп осылай сұлайдып, билеттерімізді өткізіп, халыққа көрермен толтырып, әртістерге қызмет етіп жатырмын. Осы мәдениет саласындағы 20 жылдық тәжірибеңізге сүйене отырып айтсаңыз, менеджердің меңгеруі керек басты қағида қандай? Менеджерлік енді өте жауапкершілікті талап ететін жұмыс. Ол жан-жақты болу керек, дипломатиялық білімді болу керек, дипломатия керек, сабырлы болу керек, төзімді. Сол өнерді қатты жақсы сүйу керек, құштарлығы болу керек. Өнерге деген махаббат болу керек қой іште. Махаббаты болу керек өнерге деген. Жақсы, керемет, рахмет. Айза Едігеқызы, өзіңіздің де осы бір мамандығыңыз жайында сұрасақ, әдіскерге артылатын жауапкершілік қандай? Енді мен негізгі мамандығым мұғалімдік болатын. 2019 жылдан бастап осы Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығына әдіскер болып қызметке келдім. Енді бұл жерде әдіскердің негізгі жұмысы деп атыс қой, бұл енді осындай Қадыр орталығы өздеріңіз білесіңіз, бүкіл елге, Қазақстанға танылған үлкен мәдениет ошағы, осы мәдениет ошағының өркендеуіне, осы Қадыр орталығындағы жұмыс қызмет жасап жатқан барлық әріптестеріміздің бәрінің де қолтаңбалары бар, қосып атқан үлестері орасан зор. Енді әдіскер болып әртүрлі Қадыр ақынның шығармашылығын насихаттауда қызмет атқарамыз. Енді түрлі жобалар өткізіліп жатыр. Былтырғы жылда өткізілді жобалар, өздеріңіз жаңа білесіздер, Қадыр қазына жобасы арқылы. Енді биыл тағы да сондай жобалармен алда біз Қадыр Мырзалидің 90 жылдық мерейтойы келе жатыр. Соған байланысты жобалар ұйымдастырып жатырмыз. Облыстық аймақтық жыр мүшәйрасын, облыстық жыршылар байқауын. Енді осылардың барлығын ұйымдастыру Қадыр орталығында қызмет атқаратын әрбір қызметкердің жаңағы қалай дейді қызметтері жүктелген. Біздер сондай шараларды ұйымдастыруда басы қасында жүреміз. Жаңағы сценарийін құрып, сценарий жазудан бастап, барлық қандай сол жерде ұйымдастыру қызметтері бар, таңдамай барлығын бірігіп, бірлесіп отырып атқарамыз. Орталықтың абыройы үшін, жоспарланған шара жоғары деңгейде өту үшін, жұмыс қалғамай қызметтерге шығу үшін, иә, Қадырдың дәрежесін түсірмей, жұмыс талғамай солай қызмет жасаймыз. Жақсы, керемет, рахмет. Мейірбек Хайырұлы, өзіңізбен де жақынырақ таныс болсақ. Қадірлі енді көрермендер, біздің Ақжайық телеарнасын тамашалап отырған бүгінгі әріптестерімді мәдениет және өнер қызметкерлері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Енді осы жасап жатқан мәдениеттің өркендеуіне, жасап жатқан жұмыстарының тек жемісін көре берсін дегім келеді. Енді өзім жайлы айтатын болсам,
Жалпы Қаратөбе ауданының тумасымын. Осы Қадыр Мырзалы атындағы облыстық мәдениет және өнер орталығына жұмыс атқарып жатқаныма бір 2 жылдай уақыт болды. Енді бұл мәдени шараларды ұйымдастырғанда әрбір шараның басығасында әртүрлі маман иелер жүреді ғой. Ол жерде тек жаңағыдай сахнадан тыс қызмет атқаратын, енді біздің де қызмет жаңағыдай бейне бағыттағы жаңағыдай көркемдік бағытын жаңа жұмыстану сол бойынша жаңағыдай шараның жоғары деңгейде өтуіне атсалысу негізгі қызметім. Және де осы жаңағыдай шараның біздің орталықта өтетін барша шаралардың жаңағыдай жоғары деңгейде өтуіне атсалысып жаңа қызметкерлермен бірге жаңағыдай осы әншілерімізбен әртістерімізбен бірге жұмыстану. Жалпы біздің орталықтың білесіздер енді көзтірісінде абызға айналған Қадыр ағаның атында бұл өңірімізге белгілі, біраз одан бөлек көршілес мемлекеттерге де шығып өзінің жаңағыдай осы Қадырдың мұраларын насихаттады жаңа Қырғызстанға деген сияқты. Енді жалпы орталықтың негізгі міндеті тек қана Қадырдың шығармашылығын жаңағыдай мұраларын дәріптеу емес, одан бөлек осы өңіріміздегі жаңа ақын жазушылардың жаңа олардың шығармашылығын таныту, соларды елге жеткізу, сол бағытта енді біраз жобаларды қолға алып іске асырып жатыр. Қадыр Мырзалы атындағы мәдениет және өнер орталығының атқарып жатқан қызметіне, алдағы жоспарларына эфир барысында тоқталатын боламыз. Ал қазір өзіңізден қызметіңіз жайында сұрасам, жалпы сахнаға сән беріп тұратын LED экранға жауап беретін мамансыз ғой. Сіздерге қойылатын талап қандай? Енді LED экран бұл жерде жаңағыдай әрбір әншінің айтылған жаңағыдай осы әндеріне Қадыр атамыздың сол бейнеге үйлесімділік таныту, тақырыпқа сай болу керек қой. Тақырыпқа сай болу керек. Одан бөлек жаңағыдай ол жерде жарықтың қамтамасыз етілуі бар. Соның барлығын енді қарау оның өзі бір шараға бір әсемдік, көрнекілік береді ғой. Сол себепті ода бір жауаптылықты қажет етеді. Сол бағытта жаңағыдай жұмыстар атқару. Жақсы, керемет, рахмет. Әскербек Мырза, өзіңізбен де таныс болсақ, өзіңіздің қызметіңіз жайында айтсақ, мәдениет қызметкерлерінің күнін биыл алғаш рет тойлағалы жатырсыз ғой. Иә, биыл алғаш рет тойлап жатырмын. Жалпы қазір түсіндірерім, ең алдымен осы студиядағы жалпы Ақжайық телеарнасын тамашалап отырған барша мәдениет қызметкерлерін, осы сала ардагерлерін мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл енді әрбір жан үшін енді әрбір сала үшін өзінің мерекесі ерекше ғой. Бүгін күніміз мерекемен басталды, өте ерекше көңілмен басталды деп аядан тойлап жүрген сияқты айтсам, өзіңіз айтқандай бірінші рет тойлап жатырмын. Себебі осы қыркүйек айында киелі қара шаңырақ Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияға ақпарат меңгерушісі болып жұмысқа орналасқан. Біздің жұмысымыз дәл осы шаңырақтағы әншілердің, бізде енді шаралардан гөрі концерттер көп өтеді, жеке шығармашылық кештер, әншілердің, бізде тек қана әншілер емес, өздеріміздің Назерке халықтық би ансамблі бар, Дәулеткерей атындағы қазақ халық аспаптар оркестрі бар. Үлкен ұжым ғой, сол үлкен ұжымның ақпаратымен айналысамыз, жарнама жасаймыз. Сіздер секілді ғой, бірақ соның кішкентай түрі. Қазір енді ақпарат заманы, Инстаграм, әлеуметтік желілерде қызмет атқарамыз, ақпарат таратамыз, және де афишалар, осындай шаруамыз. Негізі мен түсінуім бойынша бүгін енді апаларымыз бар, біз енді андай мәдениет өнер саласында андай сахнаның сыртында дейді ғой, сондай қызмет атқаратын жандар жақыннан келсе, LED атқаратын жігіт бар, жалпы менеджер бар, апамыз бар, әдіскер. Көрерменге түсінікті болсын деп айтып жатқанымыз ғой. Мәдениет саласында дегенсін, әншілер қайда деп, әнші бар айтпақшы, Наргиза деген біздің әншіміз. Осы кісіден сұраңыз бәрін. Өнер өкілдерінен өзге керемет кештің өтуі үшін сахнаның сыртында да сіздердің еселі еңбектеріңіз бар ғой. Қымбатты көрермен, бізге келіп түскен хабарлама бар екен, жауап бере кетейік. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Қайырлы күн. Қайырлы күн.
қонақтарымызды барлықтарыңызды мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Мәдениетке, өнерге деген жасап жатқан жұмыстарыңызға Алла береке берсін. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Енді менің негізгі қоңырау шалудағы басты мақсатым тыңдап отырған өзімнің ағам, бауырым Әскербек Баянғалиевқа табыс тілеймін. Өте беріңіз, өркендей беріңіз. Рахмет, рахмет. Халық әртісі болуға әбден лайық. Әтеке. Халық әртісі. Мен ақпарат керемет, рахмет. Хабарласып, ақ тілегіңізді арнап жатқан. Тезірек үйіңіз күш болып кетсін. Жақсы, рахмет. Хабарласып, ақ тілегіңізді арнап жатқаныңыз үшін сізге де алғысымызды білдіреміз. Сұхбатымызды одан әрі жалғастыра отырайық. Өздеріңізбен де жақынырақ танысайық. Сіздер жайында ақпарат білейік. Осы салада қанша уақыттан бері қызмет етіп келесіздер? Динара ханым. Баршаңызға қайырлы күн. Есімім Динара. Ақжайық ауданының тумасымын. Енді әріптестерімді баршаңызды бүгінгі төл мерекемен құттықтаймын. Және күншуақ бағдарламасының көрермендеріне жалынды сәлем жолдаймын. Сіздерге сәттілік. Осындай бағдарламаға шақырғандарыңызға. Енді мен мамандығым режиссер. Осы мәдениет Батыс Қазақстан облыстық университетінде өнер саласында режиссер мамандығын тәмамдадым. Содан кейін халық шығармашылық орталығына режиссер болып жұмысқа кірдім. Сонда аздаған жыл жұмыс атқардым. Содан кейін өз қалауымен осы өңіріміздегі Қара шаңырақ Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияға әдіскер болып ауыстым. Содан бері 12 жылдай уақыт өткен екен. Енді менің тәлімгерлерім, жаңағы институтта сабақ берген ол кісілер, өнер майталмандары, жаңағы қазіргі театр, Қазақ театрында жұмыс істейтін Сердеш Қажмұратов, Қуандық Амандықов, сосын Мендігүл Исламғалиева, Али Ахметұлдан тәлім алдым, Қуаныш Кесметов әнші. Қазір таңда олармен енді жұмыс барысында жиі кездесіп тұрамыз. Енді филармонияға әдіскер қызметін атқарып келемін. Бізде жалпы филармонияда 180 адам жұмыс істейді. Оның екіге бөлінеді. Бізде шығармашылық бөлім және әкімшілік бөлім. Бүгінгі келіп отырған қызметкерлеріміз жаңағы сол әкімшілік бөлімнен келіп отырмыз. Біздің жол қызметтеріміз енді бізде көптеген концерттер жыл басынан жоспар құрылады ғой. Концерттер, жеке әртістердің шығармашылық концерттері, сырттан келген концерттердің ұйымдастыру барлық өте көп шаралар өтеді. Жыл басына бір жылға алған кезде, мысалға жылына 123 шара жылына өтіп тұрады концерт. Осы жүздеген шараның өткізу барысында сіз атқаратын қызмет қандай? Сізге қандай жауапкершілік жүктеледі? Мен ақпарат бойынша 23 концерттің барлығында болады. Әскербек, енді біздің басшымыз Қажғалиев Асхат Тарасұлы бастаған өнер орталығы, біздер әкімшілік бөлімдеміз, Әскербек жолының қоластында қызмет атқарамын. Бізде жалпы қағаз құжат жөнінде әдіскер мамандығында менде құжатпен байланысты негізінде жалпы бұл концерттердің болатын каждый шараның алдында біздер материал тапсырамыз мәдениет басқармасына. Соның шараның пресс-релизі, шараның жаңағы сценарийларын жинақтау, шараның ақпараты, сараптамалық талдау, жылдық отчет жылдың аяғында барымыз. Есептері, сараптамалық талдау, жаңағы көрермендік келген жалпы көрерменнің келген сандары, жаңағы сосын шығармашылық құжаттар, жаңағы шығармашылық хаттарға жауап беремін. Енді біздің қағаз жөнінде зам директорларымызбен, режиссерлармен, сценаристармен жаңағыдай осы тығыз байланысты құжат жағынан жауап беремін көбіне. Бұл шығармашылық хаттармен. Жалпы негізгі мамандығыңыз режиссер болса да, бүгінгі таңда әдіскер ретінде қызмет атқарудасыз. Сол режиссер ретінде қайта өзіңізді сынап көруге деген ой бар ма? Негізі солай бастадым, бірақ әлі ондай бір ой жоқ. Ондай бағытта емес, осы методистік бағытта жалғастырам деген ойдамын. Жоқ, жалпы. Мен осы жерде қоса кетсем болады ма? Динараның режиссерлік жөнінде. Біздер енді ақпарат бөлімі болғасын бір кабинетте отырамыз ғой. Бізде видеоларды жасайтын, монтаждайтын балалар бар да. Әртүрлі идеяға қажет болады, әрбір концертке әртүрлі. Сол кезде Динар көмектеседі, режиссерлік қырсысы көрінеді сол кезде. Құжаттармен қатар.
Демек, Динара ханым режиссерлық жолға шықса, керемет режиссер болуға мүмкіндігі бар дейсіз ғой. Әрине. Жақсы, керемет. Наргиза ханым, өзіңізбен де жақынырақ таныс болайық. Жалпы режиссер ретінде облыстық филармонияда сіз атқаратын жұмыс қандай? Ең алдымен қайырлы күн. Бүгінгі енді атаулы мерекемен әріптестерімді және де осы Күншуақ бағдарламасының тұрақты көрермендерін, барша өнерде жүрген аға апаларымызды, ардагерлерімізді, әріптестерімізді, замандастарымызды бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Өнерде тек осылай мәдениетімізді, салт-дәстүрімізді, өнерімізді байытып, үлесімізді қосып жүре берейік. Енді мен өзімнің шығармашылығыма және де Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармония біздің қара шаңырағымыз болып есептеледі. Сол жердегі шығармашылық бөлімнің бір қызметкерімін. Бізде шығармашылық бөлім деген болады, ол жерде жаңағы көркемдік жетекші болады, және режиссер, режиссердің көмекшісі, осылар бірігіп жаңағы өтетін шаралардың басқасында жүреді, табылады өнемі. Енді мен атқаратын қызмет, жаңа бізде әріптестеріміз айта кетті ғой, көптеген шаралар өтеді, көптеген жеке шығармашылық кештер өтеді. Соның барлығында жаңағы концерттің басынан басталуы, сахнаға шығуы, әріптесіміз бар қадыр орталығынан, LED экраннан бастап, жарықтан бастап, осы шараның аяғына дейін, аяқталына дейінгі, шымылдығы ашылып, жабылғанға дейінгі қызметі, иә, біздерде. Енді өзім режиссер қызметін атқарам, сценарий барлығы өз мойнымда. Сондай қызметтеміз. Жақсы, жалпы режиссерлық көзқарас кез келген бағдарламаға ерекше өң беріп жаңа тыныс сыйлайды. Дегенмен, Наргиза, біз сізді әнші ретінде танимыз. Осы бір жаңалықтарыңызға, өзіңіздің аузыңыздан естісек, кімдермен шығармашылық байланыстасыз? Енді орынды сұрақ, рахмет сұрағыңызға. Бізде енді өзім жайында айта кететін болсам, қазіргі таңда әндер жазылып жатыр, осы кезге дейін де авторлық әндерім жарық көрген болатын. Кімдермен байланыстасыз деген кезде, өзіміздің Ғарифолла Құрманғалиев атында облыстық филармониямыздың басшысының, қалай болады, зам. Басшы орынбасары. Орынбасары. Иә, басшымыздың орынбасары Абдул Рахметов. Облысымызға, республикаға танымал ол кісінің әндері қазіргі қазақ эстрада жұлдыздары шырқап жүр, өздеріңіз білесіздер жақсы. Одан кейін, иә, қазақ осы суретшілер одағының мүшесі бар, Қуандық Мәдір. Сол кісімен шығармашылық байланыстамыз. Дәурен Шамұратов, қазіргі таңда әндері хитке айналып жатырған біздің Оралымыздың мақтанышы. Одан кейін менің өнердегі анам, өзіміздің Қазталов ауданының Жалпақтал ауылының тумасы. Ол кісі енді барлық республикаға танымал, Қыз Жібек термешілер ансамблінің жетекшісі, құрушысы, соның айтыскер ақын Жібек Бұлтанованың анасы, Баян Қабиева, Құбайқызы мен, және де өзіміздің екінші өнердегі анамдай болып кеткен Қазақстан мәдениет саласының үздігі, баршаңызға белгілі Сәуле Қарабалина апайымызбен, Райымбек Самиғолин өзіміздің жерлес сазгер, сол кісілермен шығармашылық байланыстамын. Әндеріміз жарық көрді, әлі де шығарып жатырған әндеріміз бар, бұйырса есте жатарсыздар. Тыңдарманға жол тартар жаңа әндеріңіз көп болсын. Ал енді өзіңізден қонақ кәде сұраймыз. Күншуақтың төрінде керемет ән орындап берсеңіз біздің көрермендерімізге. Thank you.
Үлкен рахмет. Біздің WhatsApp әлеуметтік желімізге көрермендерден сауалдар келіп түсті. Оқи өтейін. Көп жағдайда режиссердің еңбегі еленбей қалады. Дегенмен концерттің мінсіз өтуінде қызметкерлердің маңызы ерекше. Режиссерлік қызметтің қыр-сыры жайында толығырақ тоқтала өтсеңіздер деп бізге көрермен сауал жолдаған екен. Наргиза, осы сауалдың жауабын өзіңізден сұраймыз ғой. Рахмет сұрағыңызға, көрермен. Енді жаңа айтып өттік қой, концерттің жаңа шараның жаңа шымылдық ашылғаннан жабылғанға дейінгі тұсы, ол жаңа біздің мойнымызда. Енді соның ішіндегі режиссердің қызметін айта өтсем, жаңа жүргізушілердің оқитын қолындағы сценарий бастан аяқ өтетін, одан кейінгі... Мәтіндерді толық тексеріп шығасыздар ғой. Иә, әрине. Мәтіндерді толық тексеріп шығып, ол жерде жаңа бағдарламамен өтетін, концерттік бағдарламамен жаңағы сценарийдің өтетін сөзі бір-біріне сәйкес келуі керек. Және де тығыз байланыс бізде звук оператор, дыбыс операторымен, жаңа жарық қоюшы, LED-экран. Соның барлығы жаңа әннің тақырыбына, шығарманың орындалатын барлығы сай келу керек, соның барлығын қадағалау керек. Сахнаның сыртында дұрыс айтады, енді көптен көп еленбей жататын қызметтердің бірі осы режиссерлік қызмет. Жалпы сахнада тұрған әр номердің орындалуында, оның бір жарықтың қойылуы, киімнің үйлесімі, жалпы айтылатын сөз, қалай хабарланады, соның барлығы сіздердің сүзгілеріңізден өтіп, үйлесіп, үндесіп тұрады ғой. Әрине, иә. Бұл жерде жаңа өздеріңіз білесіздер, енді біздің киелі қара шаңырақта енді тегін адам жоқ, барлығы үлкен республикалық, халықаралық деңгейде, жоғары деңгейде өнер көрсетіп жүрген өзіміздің мақтаныштарымыз. Енді ондай кісілермен, өнер адамымен дейді ол, соның ішінде әнші адамдармен жұмыс жасау, өздеріңіз білесіздер, ол кісілердің мінездері, жаңа өтетін шара алдында олардың ешқандай ренжімеуі, сахнаға жақсы көңіл күймен шығуы, жақсы әсерде болуы, халықтың қошеметі, соның барлығын алу үшін жаңа барлығымыз осылай бірігіп қызмет атқарамыз. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді дәл осы мереке күнге жоспарланған шаралар жайында да тоқтала өтсеңіздер. Күні кеше облыстық филармонияда қазақша квиз атты интеллектуалдық ойын өткен болатын. Жалпы өзге де шаралар жайында айта өтсеңіз, Динара ханым. Енді осы мәдениет және өнер қызметкерлері күні бүгін жаңағы атамекен өнер арасында шара өтіп жатыр. Ол қорытынды концерт, жалпы төл мерекемен еңбегі еленген бірқатар азаматтар бүгін марапатталатын болады. Сол жөнінде және осыған дейінгі өткен шаралардың бәрінің қорытындысын бүгін марапаты болады. Бізде осы төл мерекеге орай 17 мамыр күні осы мәдениет қызметкерлері күні арасында, қызметкерлері арасында спартакиада өткен болатын. Соның бүгін қорытындысы қорытындыланады және кеше ғана осы филармониядың кіші залында мәдениет қызметкерлері райондардан келді, аудандардан барлық мәдениет қызметкерлері осы Қадыр Мырзалы орталығы, кітапханалар барлығының арасында қазақша квиз интеллектуалдық ойыны өтті. Осы кеше ғана біздің филармония ұжымы бірінші орын, командамыз бірінші орын алды. Енді бүгін сол қорытынды болады. Алда әлі 28 мамыр және 30 мамыр біздің әртістердің жеке концерттері болады. Ол туралы қазір әріптестеріміз тарқатады деп ойлаймын. Жақсы, керемет, рахмет. Жаңа ғана тілге тиек еткен интеллектуалдық ойын жайында Әскербек мырза өзіңіз толыққанды айта өтсеңіз. Интеллектуалды ойын қазақша квиз деген жалпы облысымызда жаңа форматтағы өте жақсы интеллектуалды ойын. Ол енді осы Орал қаласында үнемі ұйымдастырылып жүр. Орал қаласы жастар ресурстық орталығы Дулат Жүсіпқалиев деген жігіт жалпы сол ресурстық орталықты ұйымдастыруымен екі біздің филармониямен ұйымдастырып кеше оздырған болатынбыз. Оны ең алдында бірінші өзіміздің ұжым арасында оздырғанбыз. Содан соң кеше мемлекеттік мерекеге орай енді мәдениет күніне жаңа орай ұйымдастырдық. Аудандардан қатысты жаңа Динар айтқандай. Жалпы қанша топ бақ сынады? 10 топ бақ сынады. Біздің командадан Наргиза өнер көрсетті және Марат ағамыз Сарыөпек облысымызға танымал, елімізге танымал. Жаңылсын Хасанова, Фархат Оразов ағамыз және де Абдул ағамыз. Жүлделі болған өзге командалар жайында да айтсаңыз?
жүлделі болған өзге командалар екінші орынды мұражай. Тарихи өлкетану музейі. Тарихи өлкетану мұражай. Үшінші орын. Арнаулы кітапхана егерлері болды ғой. Иә, егерлері. Шатысқан жақсы сау деймін. Жақсы. Жалпы осы бір қазақша квиз интеллектуалдық ойынның маңызы жайында айтсаңыз, қандай ерекшеліктері болды, қандай кезеңдерден тұрды? Бұл енді маңызы ең бірінші интеллектуалды ойын болғандықтан ойланып, сол мидың жұмыс жасауына жоқ, қазір толық айтып берейін. Несі, мына арасын жақындастыру, жаңағы мақсатында басын біріктіріп қосу, жаңағы олардың несін біздер көп жинала бермейді, сондықтан да арасын басын қосу, жаңағы бір жерден табылу, жаңағы ұйымдастыру болып, соның басын мақсаты. Мен шатаспасам 7-8 турдан тұрды. Әртүрлі әуенді тап дейтін турлары бар, тұлғаларды тап дейтін турлары бар, капитандық сайыс болды. Сосын ең соңында ең соңғы туры бәс деген өте қызық болды. Бәсте сіз ойын бойы жинаған, енді көрмедерге түсінікті қылып айтып кетейін, ойын бойы жинаған ұпайыңызды тік аласыз. Егер сіз дұрыс жауап бермесеңіз, ұпайыңыз күйіп кетеді, дұрыс жауап берсеңіз, екі есе қосылады. Негізі қадыр мырзалы орталығымен теңде теңге жатқанбыз, сол бәсте алға шығып кеттік. Осы жігіт қасымызда болды. Куәгер кеше куизда барлығымыз бірге. Мерекеге орай әдейі көңілімізді көтеріп, Динара ханым айтқандай. Филармония жалпы халыққа қызмет көрсететін ұжым ғой, негізінде праздник болады ғой, мереке күндері демалмайды, әртістері күні түні еңбек етіп халыққа қызмет көрсетеді. Сондықтан да соларға да бір көңіл көтерсін деп, солардың жаңағы басын бір жерден табылсын деген мақсатта ұйымдастырылған шара. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығындағы атқарылып жатқан жұмыстардың жайына тоқталсақ, Қадыр орталығы шығармашыл жастарды тағы бір мәрте сынға салмақ, біз болмасақ байқаймын оңбас өнер атты облыстық жыр мүшәйрасы оздырылғалы жатыр. Осы жайында толықтырап айтып берсеңіз. Айза ханым. Бұл енді бұған дейін де мұндай мүшәйралар өтіп жатыр. Жаңа Сағат Абдуғалиевқа да мүшәйра өткен болатын өткен жылы. Енді биыл жазба ақындарының арасында мүшәйра оздырылмақшы. Бұл енді 27 маусымға деп жоспарланып отыр. Қадыр Мырзали орталығы 2015 жылы 27 маусымда ашылған болатын, сол күнге жоспарланып отырған мүшәйра. Негізі аймақтық жыр мүшәйрасы 18 жастан 51 жасқа дейінгі өнерге таласы бар жандардың барлығы бақсынауға мүдделі ғой. Бақсынай алады, қатыса алады. Қанша кезеңнен тұрады? Қазіргі таңда көрермендерге айта кетейік, өтініш қабылдау аяқталды. 19 мамырда аяқталды. Біздің осындай ақындарымыз деп айтайын, өлеңдерін тапсырды, өтініш берді. 10 шақты ақын тіркеліп тұр. Қандай кезеңдер, қандай бағыттар бойынша сынға аласыздар? Екі кезеңнен тұрады негізінен. Қадыр өлеңдерін жатқа оқу және Қадырға тақырыпқа байланысты өлең тапсыру. Қадыр Мырзалидің шығармашылығына, жалпы өнеріне, өзіне арнау жазу ғой. Арнау жазу, Қадырға арналған арнау өлеңдерін тапсырады. Ал екінші бағыт біздің ақындарымызға еркін тақырып берілді ғой. Жақсы, рахмет. Ал енді Қадыр Мырзалидің 90 жылдығы аясында да түрлі шараларыңыз өтіп жатыр. Осы жайында да алдағы жоспарларыңызбен бөліссеңіздер. Мейірбек Қайырұлы, 90 жылдықтың шараларын өзіңізден сұрайық. Енді Айза апай толықтыра айтатын еді, жалпы мен айтып кетейін. Қысқаша, 90 жылдыққа орай үлкен ауқымды жобалар жалпы жоспарлануда. Оның бірі осы биылдан бастап та жаңа айтқандай облыстық мүшәйраны енді республикалық деңгейдегі өткізу, ақындарымыздың басын қосып, осы республикамызда танымал жазба ақындардың барлығын басын қосып, ақын өлеңдерін дәріптеу, одан бөлек ақынға осы Қадыр атамызға арнаған өлеңдерін жарыққа шығару, енді одан бөлек және де ғылыми конференция, ол Қадыр
осы мұраларын жаңағыдай көпшілікке таныту, сол бағытта үлкен конференция ұйымдастыру ғалымдармен бірге, сол арқылы жалпы мына алдағы уақытта мына бітіруші түлектер, студенттердің университет қабырғасында осы Қадыр атамыздың жаңағыдай мұраларында соның жаңағыдай өлеңдер бойынша ғылыми жобалар қорғау бағытында жаңағыдай жұмыстанып жатыр. Енді оның барлығы алдағы уақыттың еншісінде. Қысқаша осындай жалпы жоспарлар алдағы уақытта тағы да республикалық қадыр оқулары бұйырса, иә, алдағы 40 айына жоспарлануда. Жалпы 90 жылдыққа үлкен-үлкен жаңағыдай осы жобаларда жаңағы былтыр ғана үлкен осы Қадыр қазына жобасын іске асырдық қой. Сол сияқты енді ол арқылы өздеріңіз білесіздер, көптеген әндер туды. Осыған деген 200-ден аса әні болса, Қадыр ақынның енді одан бөлек жаңа осы өңіріміздің жаңа белгілі сазгерлердің жаңағыдай ән шығаруымен жаңағыдай жаңадан әндер туды. Одан бөлек сазгерлер жаңа байқау болса, одан бөлек жаңағыдай ақындарымыздың жаңағы арнаған өлеңдері туында да, сол сияқты 90 жылдыққа үлкен-үлкен жобаларды қайтадан іске асырмақшымыз. Енді оның барлығы жаңағыдай алдағы уақытта осы біздің парақшада жаңағыдай Қадыр орталығының жарияланады. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді облыстық филармонияның да алдағы жоспарларын білсек, Динара ханым, өзіңіз тоқтала өтсеңіз. Шынымен ойым бөлініп кетіп айта алмай қалған едім. Бізде мына айттыңыз ғой, жаңа медалистік неге кіретін, қандай талаптар кіреді деп, соны тағы да бір қоса кетейін деп едім. Бізде мына осы карантин болды ғой елімізде. Карантинге мына су тасқын зардаптарына дейін кішкене байқаулар қазір шегеріліп жатыр. Негізінде оған дейін, карантинға дейін бізде жыл сайын республикалық, халықаралық деңгейде үлкен-үлкен байқаулар өтеді. Мына методистің несінің мақсаты, жаңа міндетіне көбіне осы байқаулар, өте көп байқаулардың бірден бір жаңа кіретін мақсатына сол. Байқаудың жаңағы бізде мысалға Дүниетіл Қажымов ағамыздың халықаралық деңгейде шарасы өтті, байқауы өтті. Жаңа Жаскелен Қайсағалиевтің аймақтық байқауы өтті, республикалық байқауы өтті. Және карантин кезінде алғаш рет, тұңғыш рет онлайн QLive жаңағы байқауы өтті. Мысалға бір байқауға 20-30-дан 40-қа астам Чайық Перді Шамелдің біздер 2 жыл сайын бірінші республикалық, екінші республикалық, үшінші республикалық байқауларын өткіземіз. Осы қазір елдегі болып жатқан жағдайға байланысты қазір кішкене тоқтап тұр. Солардың мысалға 40-тан 30-дан асқан бізге бақ сынайды. Қатысушылар жан жақтан, жан жақтан республикамыздан келеді, қатынасады. Солардың барлығының құжаттарын, ең басты құжаттарын, соның шараның ережесін жазып, құжаттарын қабылдап, соларды келіп шығарып салу, қарсы алу, олардың бірінші тур, екінші тур, соның бәрін қадағалау, солардың материалдарын жинау ең басты методистің басты міндеті. Енді алдағы жоспарлар жайында. Алда енді жеке шығармашылық концерттер қазір бізде, сосын ең басты филармонияның мемлекеттік тапсырыстар деген болады. Ол алдағы мысалға жазда Астана күнінің шығармашылық Астана күніне орай мерекелік концерт болады. Сосын жаңағы 8 наурыз, 9 мамыр Ұлы Отан жеңіс күні. Сосын жаңағыдай 22 наурыз сол жаңағы мемлекеттік тапсырыстар ең бірінші біздің жылдағы ұйымдастырылатын үлкен шараларымыздың бірі. Барлық мереке ескерусіз қалмайды. Қалмайды, иә. Және үлкен жаңағы осы атаулы датлар және біздің өнер майталмандары, өнер қайраткерлері бар ғой бізде жұмыс істейтін ардагерлер. Солардың 80 жас, 70 жас мерейтойларына үлкен-үлкен біздер концерттер ұйымдастырамыз. Осы биыл да көптеген концерттер ұйымдастырылып жатыр, ұйымдастырғалы жатыр. Жақсы, керемет. Ақпарат жөнінде олай мен жұмысым тез. Әрине. Мен айтып өтсем. Дегенмен қысқадан айтайын, мамыр айындағы жоспарларды айтайын. Бізде осы 17-сі күні өткен аптада ерен еңбегі үшін медалінің иегері Қазақстан композиторлар одағының мүшесі, филармониямыздың әншісі Жаскелен Қайсағалиев ағамыздың ән махаббат атты кеші өтті Атамекен өнер ордасында. Енді 28 мамыр күні, бұл тек мамырдағы концерттерді, 28 мамыр күні
филармониямыздың үлкен залында әнші Ақсұлу апамыздың концерті. Классикалық әнші. Өте тамаша кеш болады. Барша көрермендерді шақырамыз. Және де 30-шы мамыр күні республикалық конкурстардың лауреаты, хит әндерінің авторы, филармониямыздың әншісі Медет Оразовтың «Ән жүрегінің романтикасы» атты жеке шығармашылық кеші болады. Атамекен өнер ордасында 19:00-де баршаларыңызды күтеміз. Бұл тек мамыр айында концерттер. Және де қазіргі уақытта біздің Назеркенің арулары, және де дәстүрлі әншіміз Ернар Өмірәлі ағамыз Еуропада турда. Еуропа қалаларында. Қазір санасам есімде жоқ, бірақ бір мемлекет, бір енді шетелге көп шығады. Еуропаның бір 8-ші мемлекетінде ма қазір жүр. Толық ақпаратты әлеуметтік желіден тамашаласаңыздар болады. Ақпарат осындай, жоспарлар осындай. Жақсы, керемет, рахмет. Уақыттарыңызды арнап, мереке күні күн шуақтың төрінен табылғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Қымбатты көрермен, күн шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.